Бүгінгі таңда Достық шағын ауданынан Қызылжарға тартылып жатқан 17 шақырым басты судың магистралы іске қосылған жағдайда ауызсудан кәріп болып отырған 7 елді мекеннің тұрғындары сапалы су ішеді деген жоспар бар. Әзірге бұл ауылдың тұрғындары тап осылай піспе құдықтан су ішуге мәжбүр. Бұл Достық шағын ауданынан тартылып жатқан су құбырының құрылыс жұмыстары аяқталса, кеңес одағы тұсынан бері тіршілік нәрі ауыз судың азабын тартқан тұрғындар қарық болады. Әсіресе Қызылжар елді мекеніне жеткізу міндеті тұр. Қызу жұмысқа кіріскен мердігерлер жоспарланған 17 шақырым құбырдың 15 шақырымын төсеп үлгеріпті. Сала мамандарының айтуынша, алдағы жылғы жұмыстар да ауқымды болмақ. Осы магистралдық құбырды біз 4-5 жылда уже күткеніміз болған. Мәселесі жобаның шықпаған мәселесі жердің бәрі жекеменшікте болғаннан кейін, сол жер мәселесі шешілгеннен кейін бізде мүмкіндік туды. Бүгін Ынтымақ 2, Қызылжар, онымен қатар Солтүстік Батыс, Солтүстік Саяжай елді мекендерге су жүйесін тартуға. Енді биыл 2018 жыл толығымен жұмыс атқарылып аяқталғаннан кейін, нысан іске қосылғаннан кейін осы елді мекендерге уже тарату жүйесін жұмыс ете бізге мүмкіндік болады. Осы жұмыстардың нәтижесінде жылдар бойы ауыз су тапшылығын тартқан 60 мың тұрғын сапалы ауыз су ішеді. Құны 1 миллиард 400 миллион теңгеге бағаланған бұл магистралдан 7 елді мекенге орамішілік су көзі тартылады. Оның жобалық құжаттары 2019 жыл дайын болады. Осы бағдарлама аяқталған жағдайда Шымкент қаласы тұрғындарын таза сумен қамтамасыз ету пайызы өседі. Бұл ғадабырат енді қосылады бізге. А мұны жерде ше? Бұлды піспе құдық? Берді піспе құдықтан ше батымыз. 20 метрден шығады. Қалай енді, мұна Қызылжарлықтар не дейді? Қалай оларын? Бәр рахметін айтып атыр. Ауыз су келіп атыр, қуанып барлығы жақсы деп отыр. Бүгінгі таңда Қызылжар елді мекенде 2000-нан асам жеке тұрғын үй бар. Ол дегеніміз 9000-нан астам тұтынушы. Олар жағымды жаңалық естіп қуануда. Ендігі тілектері жоспар созылмай, дер кезінде әрі сапалы аяқталса дейді. Нұрлан Күдерұлы, Ильдар Жүнісханов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.